Аз ғана ғұмыр сүрсе де артында өшпейтін із қалдырған талантты журналист Қазақ телевизиясының майталманы Абдолла Алтай Сүлейменді жерлестері еске алды. Сыр топырағында дүниеге келген айтулы азамат көзі тірі болғанда биыл 60 жасқа толар еді. Осыған орай оның туған жері Жаңақорған ауданында Абдолла Сүлейменов атындағы көшеге мемориалда белгі қойылды. Абдолла Алтай Сүлеймен. Бұл есім аға буын өкілдеріне жақсы таныс. Қазақстан ақпараттық бағдарламасының шолушысы ретінде көрермендердің көзайымы болды. Алатау телеарнасының директоры ретінде де Қазақ телевизиясының дамуына үлес қосты. Алда әлі талай мақсаты бар еді, бірақ оған жете алмады. Осыдан 12 жыл бұрын өмірден озды. Аз ғұмыр кешсе де, мазмұнды ғұмыр кешсе деп жүреміз. Артында мұра қалды, үлкен ізі қалды. Елге жасаған қызметі қалды, және ұрпақтары бар, мұна перзенттері бар, Абдулланың осы дүниеге келген елі бар, туған жері бар, әрдайым сол Абдулланы еске алып тұрамыз. Жаңақорған ауданда жыл сайын еске алу шарасы өтеді. Оған мұрындық болып жүрген достары, жолдастары және отбасы. Былтыр аудан орталығынан көше аты берілді. Ал биыл Абдолла Алтай Сүлейменнің құрметіне футболдан турнир ұйымдастырылды. Асыл жары Ақсәуле Әбдіхалыққызының «Сағыныш екен сол бір шақ» атты кітабының тұсауы кесілді. Бұған дейін үш кітабы жарық көрген болатын. Тек радио және тележурналистикаға ғана үлес қосқан жоқ деп ойлаймын. Ол жаңағы өзі жұмыстан қолы бос уақытында мынау сатира жанрында біраз әңгімелер жазған. Сол келешекте сол әңгімелерінің басын жинақтап бір кітабын шығаруда ойда бар. Абдолла Алтай жастайынан жазуға құштар болды. Мектепте жүргенде-ақ ойлы пікірлері мен салмақты мәселелерді арқау етіп шығармалар жазды. Оған дәлел бүгінгі шарада ұстазы оның өз қолымен жазған туындылары үш толық дәптерді отбасына тапсырды. Қызылордадан Ақерке Берікбекқызы, Нұрбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы.